мына мерекенің құрметіне мына жас ұрпақтарымызбен, балдарымызбен бір шахматтың жарысын өткізіп, соған кездесуге келіп, міне қуанып жатқан жайымыз бар. Осында ұйымдасып жатқан жаңа ағайларына үлкен рахмет. Баршаңызға амандық тілеймін. Еліміз тыныш болсын, Құда қаласа. Жас балдар, шахматистер, соларға күш қуат берсін, белгілері сау болсын. Осындай жарыстарға біз ветеранларын, семей ардагерлерін жинап, бәрімізге жарыс өтіп жатыр. Осы жарысымыз жақсы өтсін, келешекте балдарымыз чемпион болсын. Бүгінгі осы егемендік күнімен бүкіл қазақстандықтарды құттықтаймын. Осы турларына қатысып тұрамыз, қатысып тұру керек. Неге десеңіз, бұларда бізге қарап келешекте осындай болсақ деген үміткер болады.